пари матч және про хоккей лигасы жеңіске қуатталған. Және қарымта матч елеулі сәттер тамашылайық. Негізінен бүгінгі кездесуде алғашқы минуттан құлагер ойыншылары өте белсенді болды. Және бірінші гол Кирилл Старцевтің соққан голы, нәтижелі пас берген Артем Пачиндял және Алексей Закарлюкин болатын. Бұдан кейін де Ақтөбе ойыншылары барынша шабуылдады, бір гол өткізгеннен кейін, алайда бірде қорғаушы, бірде қақпашы қауіп міндетін қайтара білген еді. Сондай эпизодтардың бірі, қақпаға жасалған соққы, бұл жерде өте жойқын соққы жасады, алайда қауіп міндетін қайтарды. Тағы да бір қайталап көруге болады. Бір гол өткізіп алғаннан кейін осылайша Ақтөбе ойыншылары жанталаса алға қарай ұмтылғанмен, қарымта шабуылды жылдам ұйымдастыра білген құлагер ойыншылары Никита Потапов есепті 0-2-ге жеткізді. Бұдан кейін Иван Кучин бір гол соққан болатын, артық құрамда өнер көрсетіп бірден шайбаға талас және орталықтан ойынға қосылған Иван Кучин бүгінгі кездесуде Ақтөбенің бірінші голын соқты артық құрамда. Бұдан кейін құлагер ойыншылары шабуылдарын күшейтті. Ақтөбенің де осылайша алыстан жасаған жойқын соққылары. Жалпы екінші кезең өте нәтижелі болды. Екі команда ойыншылары да өте жылдам әрі жүйелі шабуылдарды көрсете білген еді. Бұл енді Артем Пылаевтың соққан соққысы, Никита Потапов нәтижелі пас берген. 2-1 бұдан кейін. Және екі командаға да жақсы мүмкіндіктер болды, артық құрамда өнер көрсетіп голды соғуға. Бұл жерде тағы да Кирилл Старцев екінші голын соқты. Бүгінгі кездесуде сол қапталдан шабуылға қосылып, осылайша құлагердің екінші бестігі сол қапталдағы шабуылшысы есепті еселеген болатын. 1-4 бұл артық құрамда мүмкіндіктерін мүлт жіберген жоқ. Ақтөбе ойыншылары да барынша шабуылдады, қос қапталдан қыспақ қалып соққылар жасады, алайда бірде сәттілік бірде ептілік жетпеді. Бұл енді Ақтөбенің соққысы голы, Александр Воронин артық құрамда жүріп осылайша ептілік танытқан болатын. Микреков және Кирилл Зубковский нәтижелі пас берді және қақпалында қарбаласқан сәт осылайша гол соғылды. Бұл енді құлагердің соққан голы есепке алынған жоқ. Себебі қарсылас аймағына енген кезде тәртіп бұзылған екен, яғни ойын форматына сай емес, сол себепті есепке алынбады. Жігіттердің жүйке сыр беріп ара-тұра қақтығысып қалған эпизодтарда болды. Бұл енді Кирилл Пономаревтің соққан голы. Жалпы үшінші кезеңнің соңғы 5 минутында Ақтөбе ойыншылары негізінен екпін қосты, қарсыласты қақпасына қарай тықсырып қос қапталдан қыспақ қалды, тіпті қақпасын алмастырып 6-шы ойыншыны қосқан еді, алайда бұның барлығы жеңіске жетуге мүмкін болмады. Сонымен статистикаға көз жүгіртейік. Бүгінгі ойында қақпаға салған соққылар 29-44, шайбаға талас 34-25. Екі рет Ақтөбе, екі рет құлагер артық құрамына гол соққан. Айып уақыты 8-10. Ал қорытынды есеп 3-4, құлагер кеткен есені екінші ойында қайтара білді.